Сәке бар ғой, мен жыл интернетті қарап отырсам, ютубта. Сонда айтып жатыр мысалы. Ғалымдар бар ғой, жай адамдар емес ол. Ғалымдар оқыған ғалымдар айтады да, жер домалақ емес дейді. Жер дейді, тегіс дейді, түзу дейді де. Иә деймін. Басында мен бар ғой, соны ұйықтай алмай қойдым 3 күн бойланып. Ана немене сәулені жібереді екен былай қарай. Ол сәуле ана жерге барып кете береді екен ғой, ана теңіз сәуле. Ол анау жер домалақ болу керек дейді ана жерде былай қарай. Ол домаланбайды дейді жаңағы. Сондықтан жер жаңағы домалақ. Өмір бақи бізді үйретті ғой мектептен бері жер домалақ деп. Жер анау не деуші еді анау? Тегіс дейді. Плоская. Орыстар дейді плоский, орыстар тыңдадым мен. Полоский дейді, полоский, иә. Мен миым плоский болып кетеді де, ойлана бар ғой. Сондай нәрсені айтып жүрген адамдардың өзі плоский шығар ма? Мен білмеймін енді. Жер негізі домалақ қой. Енді ана интернетте толып отыр ғой фотоны. Гагариннан бастап қанша космонавтар түсірген, домалақ қой жер енді. Домалақ, иә. Бірақ енді су неге сонда бір жаққа ағып кетпейді соны? Қалай су домалақ? Содан мен де ойланып қалдым, ана жерге былай домалақ болса, біз былай түсіп қалмаймыз енді. Жердің үстінде жүрсек жарайды. Ол анау тартады дейді, жердің тартымы бар дейді, соны тұрады дейді. Біреу ұстайды екен, біреу ұстамайды екен сонда. Яғни жердің тартымы. Соны ұқпай қойдым мен. Жоқ, мысалы жер домалақ болып тұр ғой, океандар тұр ғой су болып. Бола берсін. Олар бар ғой, бір жағына былай ағып кетпей ме? Қалай ол су былай жалпайып жабысып тұр бір-біріне? Әне су түзу болып тұрады. Әне көрдің бе, мен күмәнданамын. Бір нәрсеге бекем болса, бір нәрсені бекем болып ойланып жүрсің. Осы рас солай екен деп. Бір уақытта басқаша ғалымдар келіп әлгі дәлелдеп жатады ғой. Сол адам бар ғой, мына миы ашып бар ғой, күнде соны ойланып бар ғой осы. Әбді қажып кетті негізі бар ғой мен. Тек осы күнде соны ойланып жүрмін. Жер біздің қандай екен өзі. Ана космонавт бола ма екен, ертең екен есі? Жерді айтасың, әніміз қандай болады екен соны ойлайық.